Нұр Отан партиясы оңтүстік Қазақстан облыстық филиалында зиялы қауым тағы да бас қосты. Бұл жолғы тақырып мемлекеттік тілді латын қарпіне көшіру және әліпбидің бірыңғай стандарттарын талқылау. Ауқымды істің жүзеге асуына облыстық демократиялық күштердің Қазақстан 2050 жалпы ұлттық коалициясы атсалыспақ. Барлық партиялардың басын жинап осындағы біріккен жаңа күшпенен осы жаңағы өзіміздің әліпбиімізді сол жаңағы қолдап, ал енді мына жаңағы латын әріпіне көшу деген ол енді ол өте бір дұрыс нәрсе дейміз. Елбасының дұрыс саясаты қазір облыс әкімшілігінде де осы мәселелерді облыс әкімі Жансейітхан Сейітұлы айтылып жатқан жағдайы бар. Ал енді қазіргі жағдайда қазір жиналыста біз осыны талқылаймыз. Мектеп қабырғасында ағылшын тілін қатар меңгерген балаларға латын қарпы жат емес. Сонымен қатар бала күнінде неміс ағылшын тілін оқыған аға буында сәл талпынса латыншаға тез төселіп кетеді. Осы пікірге тоқталған ассамблея мүшелері еліміздегі бұл өзгерісті жапа тармағай жақтап отыр. Мына латын графикасы келешекте біздің балдарымызды компьютерлік технологиямен әлемде интеграциялануына өте үлкен қажет болады. Біз елбасымыздың тілдердің үштұрғырлығы бағдарламасын берген 2020 жылға дейін. Ал енді балдар келешекте сол латын графикасымен ағылшын тілін тезірек өздестіру үшін, өздері қабылдау үшін біз қазір өтіп атқанымыз. Өте кезеңі. Түркі тілдес Әзірбайжан мемлекеті 1990 жылдарда латын әліпбиіне тоқталған, ал көршілес Өзбекстан 1993 жылдан бері латынша жазып сызады. Қазақстан әліптің артын бағып бұл өзгеріске байыппен қадам жасады. Ауыл партиясының өңіріміздегі өкілі латын графикасына өткенде өзгелер жіберген қателіктерге бой алдырмау керектігін сөз етті. Қазақстанымыз керек уақыттар. Оны өту, ол латын әліпбиіне өту, бұл әріпіне өту, ол шешілген мәселе, оны арқылы өту керек пе, өтпеу керек пе деген мәселе осы қанықтастыру керек кітапмен. Ол өту керек, бірақ қалай өтуіміз керек, қандай жолдармен өтуіміз керек, қандай қиыншылықтарды атып өтуіміз керек, бәрін анализ ғылыми тұрғыдан. Сонда біздің халқымызға да ол жеңіл болады ертең. Қазақ елінің жазуы соңғы 77 жылда 4 рет өзгерген екен. Соның салдарынан рухани құнды жазбалар жойылып, бүтін халықтың тамырына балта шабылды. Қазақ атаның тілі баланың жыры дейтін жағдайға жетті. Жиынға қатысқан тарихшылар әліпбидің өзгеруі әлеуметке оңай соқпайтын мысалдармен келтірді. Егер біз латын әліпбиіне өткен кезде тілдік тұрғыдан мынадай принцип болды. Бір дыбыс бір әріп деген. Осы көпші қолдап отқан сияқты менің түсінігімде көп миллиард қараған, яғни бір дыбыс бір әріп принципі болды. Қазіргі мына парламентте ұсынылған үлгіде ондай принцип жоқ. Сол принципті сол үлгіні көпшілік осы тұрғыдан ғана қабылдамай отыр. Кішкене осыған өтіп қарап отыр. Мына алфавит өткен кезде бұл өте қолайсыз болады. Тілдік тұрғыдан да, басқа жағынан да, тіпті экономикалық тұрғыдан да бұл қолайсыз болатындығын оң жоба ортақ пікірмен түйінделді. Жиын соңында аймақтық коалиция атынан үндеу қабылданды. Стратегиялық маңызы бар бастама бір ауыздан қолдау тапты. Кенжехан Дүйсенбі, Әли Мәлік, Бақыт Байларов, оңтүстік ақпарат.